Елімізде екі аптаның ішінде үш ірі қалада госпитальдар салынбақша. Коронавирус індетіне шалдыққандарды емдеуге арналған нысандардың құрылысы қарқынды. Алматыдағы емхана құрылысы 9-шы сәуір күні басталса, елордадағы аурухана жұмысы қызу жүріп жатыр. Құрылысқа барып көрген әріптесім Гүлзия Нақыпқызы баяндайды. Коронавирус инфекциясын жұқтырғандар емделетін ауруханалардың құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Жаңа медициналық мекеменің арқасында дәрігерлердің мүмкіндіктері кеңейіп, науқастарға уақытылы көмек көрсетуге жағдай жасалады. Өзге елдерде бірнеше күнде салынып жатқан ауруханалармен салыстырсақ, отандық құрылыс ұзақ мерзімге бағытталған. Олар індеттен кейін де медициналық мекеме ретінде қызмет етеді. Пайда табу мақсатымен жасалып жатқан іс-шара емес. Сондықтан да мына коронавирусқа қарама-қарсы жасалып жатқан жұмыстарға бізді бір үлесімізді қоссақ па деген мақсатымыз. Қазіргі таңда 300-ден астам жұмысшылар мына құрылыс аймағында жұмыс жасап жатыр. Бұл технологияны айтатын болсақ, мен өзім Модекс зауытының жұмысшысы ретінде, директор ретінде айтқым келгені, бұл технология блоктарды тек арзан емес, және де жоғары сапада жасауға мүмкіндік береді. Елордадағы жұқпалы аурухана 200 орынға шақталған. Алматыдағы нысан 280 орынға есептелсе, Шымкенттегі аурухана 200 науқасты қабылдай алады. Сондай-ақ ауруханаларда карантин, қарқынды терапия, реанимация бөлімдері қарастырылған. Олар биохимиялық зертханалармен, рентген кабинеттермен және компьютерлік томографиямен де қамтамасыз етіледі. Оған қоса палаталардағы қалыпты қысымды қамтамасыз ететін арнайы желдету жүйесі орнатылады. Бұл медицина қызметкерлеріне төндіретін қауіпті сейілтуге мүмкіндік береді. 17-ші сәуір күні аурухананы толық тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Қазір компания осы нысанға басымдық беріп жатыр. Барлық құрылыс заттары осында, өз елімізден алып жатырмыз. Медициналық құрал жабдықтармен әкімдік және денсаулық министрлігі бізге көмектесіп жатыр. Жұмыс бір сәтке де тоқтаған емес. 500 адам үш ауысымда тәулік бойы жұмыс істеуде. Бір қабатты аурухана 50 жылға дейін қызмет етеді дейді құрылысшылар. Қазіргі уақытта инженерлік желілерді монтаждау жұмыстары аяқталып, неміс технологиясы бойынша жасалған модульдік темір-бетон блоктар орнатылуда. Аурухана осы айдың ортасында пайдалануға берілуі тиіс. Гүлзия Нақыпқызы, Айбын Құсанбеков, Хабар 24.